Ал Ресейдің Сочи қаласында өтіп жатқан «Вся Россия» медиа форумында «Қазақстан күні» аталып өтті. Басқосуға мыңдаған ресейлік журналистер, сондай-ақ шетелдік әріптестерді жиналған. Қазан айының 6-сына дейін жалғасатын форумдағы бағдарлама Қазақстанға арналды. Мұндай бастаманы көтерген кімдер? Тілші репортажынан көрейік. Ресей, ТМД елдер мен шет мемлекеттерінен келген журналистер бір апта бойы саладағы көкейтесті мәселелерді талқылауда. Шара барысында түрлі шеберлік сағаттары өткізіліп, жаңа медиа жобалар таныстырылды. Алғаш рет медиа форумда Қазақстан күні ұйымдастырылды. Бұл тақырып жиналған қауымның ерекше қызығушылығын тудырды. Отырыста еліміздің бүгіні мен болашағы сөз болды. Отандық журналистер 100 нақты қадам жоспары аясында ақпаратқа қол жеткізу туралы заңның жаңа редакциясы қабылданатыны жайлы баяндады. Сондай-ақ Қазақстанның дағдарысқа қарсы саясатын талқылау кезінде медиа сарапшылар нұрлы жол бағдарламасын елдің стратегиялық дамуындағы үлкен жетістік екендігін атап кетті. Қазір Қазақстанның экономикалық жағдайы жақсы, азаматтардың жаңа бастамаларға кірісуге дайын екендігі білінеді. Форум барысында жасалған баяндамалар заман талабына сай болды. Нұрсұлтан Назарбаевтың бастамаларына деген менің көзқарасым ерекше. Елдің экономикасы мен қоғамдық өміріне енгізіліп жатқан жаңашылдықтар келешекке кәміл сеніммен қарауға мүмкіндік береді. Медиа форумда отандастарымыз Астана Экспо 2017 көрмесінің тұсаукесерін ұйымдастырды. 93 күн бойы жалғасатын көрме бұрын соңды болмаған шара. Осы уақыт аралығында қалаға 2,5 миллион қонақ келетте жоспарлануда. Халықаралық медиа қауымдастықтың өкілдерін ерекше серпінмен дамып келе жатқан шахар мен елде енгізілетін энергия үнемдеу тұжырымдамасы қызықтырды. Бұл әлемдегі ең өзекті түйткілдердің бірі. Мен осында көрсетілген барлық бейнероликтерді мұқият қарадым. Түрлі мемлекеттерде болдым. Олардың шешімдерін көрдім. Ал қазақстандық мамандар форумда елдің энергетика саласында қол жеткізілген барлық жетістіктерін халық назарына паш етті. Медиа форумда ресейлік журналистер одағы Нұрсұлтан Назарбаев жайлы жазылған «Созидатель» кітабының тұсауын кеспек. Сондай-ақ Сочиде қазақстандық кино күндері өткізіледі. Форумға қатысушылар Қазақ фильм студиясының кино туындыларын тамашалай алады. Дариға Ташенова, Дана Нұржан, Тимур Алтынбаев, 24 KZ, Ресейден.